Шымкентте бейберекет қоқысты салатын орындарда бақылау күшейтіледі. Егер ереже бұзғандар болса, айыппұл салынады. Мәселен, жыл басынан бері тек Әл-Фараби ауданының өзінде заңсыз қоқыс тастап, ағаш отаған 396 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Бұл жұмыс алдағы уақытта күшейтіледі. Ондағы мақсат жұртты жазалау емес, қаланың тазалығын сақтау. Бұл туралы қала әкімінің қатысуымен өткен алқалы жиында айтылды. Қала тазалығы сөз болған басқосуда алдымен Абай ауданында абаттандыру мәселесі айтылды. Айтып өтейік, аталған ауданда 453 көпқабатты тұрғын үй бар. Олардың ауласында қатты тұрмыстық қалдықтар тасталатын алаңшада 485 контейнер қойылған. Олардағы қоқысты тазалаумен 38 жұмысшысы бар, 3 жүк көлігі айналысады. Ал жеке тұрғын үйлердегі қалдықтарды алып кетуге 8 ғамаз жұмылдырылған. Сонымен қатар аудан аумағындағы жеке меншік нысан қожайындарына өз ауылларын таза ұстау бойынша арнайы келісімшарт түзілген. Оның басшыларына барлығын сөйлесі, бұл кісілердің есіктерінің алдында, ауылдарындағы жерлердің квадрат метріне шейін өлшеп, осыны өздері тазалап ұстап отыру жөнінде сол тапсырды. Ал Әл-Фараби ауданы аумағында тұрмыстық қатты қалдықтарға арналған 192 алаңша бар. Оған 749 қоқыс контейнері қойылған. Қоқыстар жеке секторларда кестеге сәйкес тәулігіне бір рет тазартылады. Бұл туралы аудан әкімі баяндады. Бірақ қала басшысы екі ауданда да кемшіліктің барын жеткізді. Өкінішке орай, маған алдын ала берілген ақпаратқа сәйкес қаладағы жағдай тиісті дәрежеде айтуға қиын. Мысалы, Абай ауданындағы жаңа талап, тұрғын алабындағы Бадам өзенінің бойындағы қоқыстар, Аржар, Қызылжар, Ақтас, Қазығұрт шағын аудандары мен тұрғын алаптарының көрінісі сын көтермейді. Дәл осындай жағдай Әл-Фараби ауданындағы. Жиында айтылған тағы бір мәселе бейберекет қоқыс тастау. Мамандардың айтуынша қала тұрғындары көп жағдайда қалдықты белгіленген орынға тастамайды. Осы мәселенің алдын алу үшін шаһар басшысы алдағы уақытта алаңшалардың барлығына бейнебақылау камераларын орнатуды тапсырды. Ендігі жерде кімде-кім қоқысты бейберекет лақтыратын болса, жауапқа тартылады. Ендігі аптадан бастап 4 адамды арнайы бөліңіз. Ол өте қазір керек жұмыс. Өйткені қанша мекеме қалам тазалап жатыр, екінші бағытта заңсыз бәрін атқарып жатыр. Әр бізге мекемелерді жеке частный дәрігер бөлімдер бәрін жүргізесіз. Олар келеді да жолға тастай салады, үйге барады да аялдамаға тастай салады. Оның бәрін көріп ұстап қазір штраф төледі, ондай жасатқызбау керек. Қала тазалығы сөз болған жиында шаһар аумағын көгалдандыру мәселесі де айтылды. Қолда бар мәліметке сүйенсек, қала әкімінің тапсырмасына сәйкес биыл Абай ауданындағы жасыл аймақтың аумағы 10 гектарға ұлғайған. Онда 45 мың түп түрлі ағаш көшеттер отырғызылған. Ол жұмыстармен танысқан Мұрат Дүйсенбекұлы қала тазалығын сақтау үшін ең алдымен аялдамалар мен көшелердің таза болуына мән беру керек екенін ескертті. Қаланың тазалығы бірінші орында. Оны жуып тұру керек. Тазалап тұру, аялдама жұлдыздар, көшелер жұлдыздар оны тазалау да. Қала тап таза болып қалды. Ең бастысы біздегі лайды шығаратын источник болу керек. Лай жер болу керек. Ол жерде неге шөп түсу керек? Асфальт, брусчатка, соның бәрін сүрлесеңіздер, сіздерге тазалау да оңай болады. Жиында саябақтар мен ескерткіштерді күтіп баптау мәселесі де айтылды. Қолда бар мәліметке сүйенсек, осы жылы шаһардағы 211 нысан үшін 3 миллиард 323 миллион теңге бөлінген. Оған аталған нысандарды күтіп баптаумен қатар Көк, Жұмчак, Сайрамсу каналдарына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Мақсұт Жарылқасын, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.